Қарағандылық өнертапқыш Астана мен Алматы арасына 2,5 сағатта жететін жолаушы пойызының жобасын жасады. Жас сәулетші инженер Семен Болоткин бұл жобасына бүркіт деп ат қойыпты. Екі қабатты пойызбен бір мезетте 1000-нан астам жолаушыны тасымалдауға болады. Әзірге ол компьютерлік бейнероликпен қағаз бетінде. Қазір жас сәулетші тың жобаны жүзеге асыру үшін демеуші іздеп жүр. Дегенмен мемлекеттің қолдауы аса маңызды дейді жобаның авторы. Пойыз сағатына 514 шақырым жылдамдықпен жүреді. Осылайша қос қала арасында қатынайтын жолаушылардың уақытын едәуір үнемдемек. Техниканың тағы бір артықшылығы ол темір жол бойында орналасатындықтан күн батареясы мен жел генераторлығынан қуат алады. Бұл жоба Қазақстанда жүзеге асса, еліміз әлемге тағы бір жетістігімен танылар еді дейді өнертапқыш. Бұл жобаның елім үшін маңызы зор. Ол Қазақстанды жаңа деңгейге көтереді. Мыңдаған шақырымды бірнеше сағатта бағындырады. Әрі экологиялық таза көлік болғандықтан айналаға зардабы тимейді. Жанар жағармайды қажет етпейтіндіктен билет құны да қымбат болмайды.